Как можно оказать помощь, если вообще проехать даже невозможно возле Базайгыра? Все три линии заняты, мы проехать не можем вообще никак. Четыре ряда стоят. В четыре ряда встали машины, там даже пройти пешком невозможно между ними. Бұл оқиға орнына жете алмай тұрған жедел жәрдем қызметкерлерінің түсірілген бейне түсірілімі. Жантүршігерлік апат Көкшетау Нұрсұлтан бағытындағы Бозайғыр ауылының маңында орын алған. 30-ға жуық көлік қақтығысып, салдарынан бір адам көз жұмды. Шортандинском районе. Ең ірі жол көлік оқиғасы Шортанды ауданында қарасты Бозайғыр ауылының қасында болды. 30-ға жуық көлік соғылып, 100-ден астам көлік кептілісте тұрып қалды. Оқиға орнында 6 адам түрлі дене жарақатын алды. 5 науқасты Нұрсұлтан қаласындағы клиникаға жатқыздық, ал 1 адам сол жерде қайтыс болды. Ауа райының қолайсыздығына байланысты республикалық маңызы бар тасжолдардың барлығы жабылған, көлік қозғалысына шектеу қойылды. Десе де ескертуді елемей шығып кеткендердің қатары көп дейді сала мамандары. Олар біраз жиналғаннан кейін оларды ілесіп жүріп, мысалы, мына Бурабай ауданынан бастап Нұрсұлтан қаласына дейін ілесіп жүру ұйымдастырылды. Осы іс-шараның өткізуіне мына тасжол бойы Буланды, Бурабай, Ақкөл, Шортанды барлық полиция бөлімдерінің жеке құрамдары жұмылдырылды, шамасымен 150-дей қызметкер қызмет атқарды. Айталық, жыл басынан бері өңірде 100-ден астам жол көлік оқиғасы тіркелген, онда 146 адам жарақат алған, өкінішке орай 10 адам көз жұмды. Сондықтан тәртіп сақшылары боранды күні жолға шықпауды тағы да қатаң ескертеді. Абзал Азаматұлы, Жүрсін Өмірзақ, Алмасад Уақасов, Көкше ақпарат.